Түлкі жүгіріп келе жатып, абайсызда бір терең апанға түсіп кетіпті. Шыға алмай тұрған да бір ешкі су іздеп жүріп, әлгі апанға кез болып түлкіні көреді. Ей, түлкі, батыр, не қылып тұрсың? Ой, не қыласың, жаным жай тауып тұр. Қырда әрі сусып, әрі ыстықта өліп едім. Апанның іші әрі салқын, әрі түбінде топ-тұнық суы бар екен. Мұны естіп ешкі, мен де салқындайын, әрі су ішейін, деп ойлап секіріп апанға түсіпті. Сонда түлкі секіріп ешкінің үстіне мініп, одан мүйізіне табан теріпті де, ырғып далаға шығып жөніне кетіпті. Өтірікке алданба, басың бәреге душар болар, деген сөз осыдан қалыпты.